Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Назарларыңызға 14-ші дәріс курстық жұмыс. Дәрісте қарастырылатын сұрақтар, курстық жұмыстың түрлері, курстық жұмысты жазудың кезеңдері, курстық жұмысты қорғау. Курстық жұмыс бұл жазба жұмысының бір түрі, оның мазмұны ғылыми білімнің әртүрлі әдістерін қолданып, зерттелетін тақырыпты жан-жақты талдаумен байланысты болады. Оған конспектілер, парафраза және перифраза, реферат элементтер және басқа да академиялық мәтінмен өзіндік жұмыс формалары енеді. Рефераттан кейін курстық жұмыс ғылыми зерттеу жұмысы болып табылады. Бұл үйренушіден реферат жазу кезінде алынған дағдылар мен білімді қажет етеді. Онда мақсаттар мен міндеттерді көрсетуден басқа зерттеу объектісінің сипаттамасы, зерттелетін тақырып бойынша студенттің болжамдары және гипотеза ұсынылуы керек. Яғни курстық жұмыстың құрылымы мен формасы ғылыми зерттеу жұмыстарының классикалық схемасына сәйкес келеді. Атап айтқанда, курстық жұмыс бұл ғылыми зерттеу жұмысына кіріспе жұмыс болып табылады, яғни бастамасы деуге болады ғылыми жұмыстың. Жалпы курстық жұмыстарды төрт түрге бөліп қарастырады. Бірінші есептеу және графикалық жұмыс дейді. Мұнда бұл жұмыстың құрамы орындалған тапсырманы және түсіндірме жазбаны қамтитын курстық жұмыстың кең таралған түрі. Мұндай жұмыс оқу үдерісіндегі алынған дағдыларды бекітуге және қолдануға арналады. Ғылыми зерттеу жұмысы бұл курстық жұмыстың ең қиын түрі. Жұмысты жазу процесінде студент екі түрлі операцияны орындайды. Яғни алған білімдерді қолдану, тақырып іздеу және зерттеу жұмыс студенттің бастамасы бойынша жасалады. Үшінші есеп беру жұмысы негізінен арнайы күшті қажет етпейтін жұмыс. Өткен материалдан немесе тәжірибеден кейін студент курстық жұмыс түрінде есеп жасайды. Кешендік жұмыс бұл екі немесе одан да көп пәндер бойынша орындалатын жұмыс, яғни ұқсас пәндерді біріктіріп, осы екі пәннің немесе екі немесе одан да көп пәннің негізінде жұмысты жазу. Кешенді курстық жұмыс аралас сипатта болады. Енді осы жұмыстың түрлеріне түсініктеме беріп кететін болсақ, есептеу және графикалық жұмыс, яғни нақты тапсырманы орындау және оған түсініктеме беруден тұрады. Бұл курстық жұмыстың қарапайым түріне жатады. Бұл жұмыстың мәні, яғни алынған теориялық білімді бекітуге негізделеді. Кешенді курстық жұмыс бір мезгілде екі пән бойынша орындалады және аралас сипатқа ие болады. Бұл бір-бірімен байланысты туыстас пәндерді қамтиды. Мысалы, макро және микроэкономика деген сияқты. Мұндай жұмыс жеткілікті дәрежеде күрделі, өйткені бірнеше тапсырмаларды біріктіріп, оларды орындау болып табылады. Есеп беру курстық жұмыстың қарапайым түрі. Әдетте оны практикалық тапсырмаларды орындағаннан кейін жазады және ол жазбаша түрдегі олардың нәтижелері туралы есептен тұрады. Студенттің де оқытушылардың да назарында болу керек нәрсе, яғни курстық жұмыстың тақырыбын таңдау кезінде алдағы уақытта дипломдық жұмыс жазуға негіз болатындай жұмыс тақырыбын таңдаған өте ыңғайлы болады. Мұның ыңғайлығы материал жинақталады ішінара, толықтыруды және практикалық құнды зерттеулерге әкелуді қажет етеді.
Сондықтан курстық жұмыстың тақырыбын таңдау кезінде оны мұқият таңдау қажет. Яғни мамандықтың оқу жоспарына енетін бағыттар бойынша тақырыпты таңдаған дұрыс болады. Егер гуманитарлық бағытта оқитын студенттер жазбаша зерттеулерді курстық жұмыс ретінде жазатын болса, техниктер тәжірибелік зерттеулердің нәтижелеріне назар аудара отырып, жобалар жазады көп жағдайда. Яғни басқа да мамандықтардың студенттерінің ерекшеліктері болады курстық жұмыс жазуда. Мысалға, археология, тарих, этнография мамандықтарының студенттерінің ерекшелігі далалық материал жинауға арналады. Мысалы, сол сияқты биология мамандықтарында да осындай ерекшеліктер болады. Олардың бірақ дегенмен де олардың барлығына да ортақ нәрсе, ол дәстүрлі теориялық бөлімді жазады және зерттеу әдістерін таңдауды негіздейді. Яғни зерттеу әдістері әртүрлі мамандықтың студенттер үшін зерттеу бағыты бойынша түрліше болады. Дегенмен де осы зерттеудің әдістерін негіздеп көрсетіп жазады. Курстық жұмысты орындау төмендегідей қадамдарды қамтиды, немесе кезеңдерді. Яғни курстық жұмыстың тақырыбын таңдауды жетекші студентпен бірге жүзеге асырады. Яғни әдетте таңдау жасалу керек. Курстық жұмысқа тапсырма алу, тақырыпты таңдағаннан кейін курстық жұмысты жазуды бастаймыз да. Яғни тапсырма жетекшіден тапсырма алу. Материал жинау, курстық жұмыстың жоспарын құру, дереккөздер мен монографиялар, мақалалар бойынша жұмыс іздеу жұмыстарын жүргізу, дәйек сөздерді шығу мәліметтерімен қоса жазу, тараулар мен параграфтер бойынша жазбалар құру, мәтіндерді редакциялау, тараулардың жазбаша нұсқаларын түсініктемелер мен түзетулер жасау үшін жетекшіге ұсыну. Мәтіндерді түзету. Жұмыс қорытындысын жазу. Кіріспеге оралу және мәтін құрастыру. Пайдаланған әдебиеттер тізімін құру. Және қажет болған жағдайда қосымшаны жазу. Курстық жұмысты қорытындылап тағы да бір оқып шығу. Басынан аяғына шейін, яғни осы жазылған нұсқаны курстық жұмыстың жетекшісіне ұсыну, қайтып көріп шығуға ұсыну. Яғни жетекшінің тексерген жағдайда көрсетілген қателіктерді және басқа да қателерді түзету. ГОСТ талаптарын ескеріп курстық жұмысты басып шығару. Бұл жерде ГОСТтың талаптарын алдыңғы дәрісте де негізі курстық жұмысты жазуға қойылатын талаптар айтылды. Жалпы безендіру, курстық жұмысты рәсімдеуге қатысты талаптар, әдебиеттерді жазу тізіміне қатысты ГОСТ талаптары орындалу керек. Барлық осы жұмыс орындалғаннан кейін курстық жұмысты кафедраға тапсыру. Әрі қарай жетекшінің кеңесін ескере отырып қорғауға дайындалу, курстық жұмысты қорғау және оны кәсіби комиссияның бағалауы. Яғни осындай кезеңдерді қамтиды. Біз бұл дәрісте курстық жұмыстың рәсімделуіне тоқталмаймыз, себебі ол алдыңғы дәрісте айтылып кетті. Енді курстық жұмысты қорғау туралы айтып кетуге болады. Бұл студенттің тақырыпты көрсетумен, оның мәнін ашумен және нәтижелерімен көпшілік алдында баяндама жасау, презентация жасау шамамен 7-8 минут көлемінде. Және ол үшін студент алдын ала кіріспеде негізгі бөлімнен
және қорытындыдан тұратын қысқаша баяндаманы дайындайды. Ол өзінің зерттеу тақырыбын еркін меңгергендігін көрсете алу керек. Әр тараудың тезистері мен қорытындыларын, нақты деректер мен фотосуреттер қосымшаларды слайдтарға енгізіп салуға болады. Комиссия мүшелеріне арналған таратпа материалды жасауға болады. Сонымен қорғау екі кезеңнен тұрады. Студент жалпы жұмыстың мазмұны және нәтижелері туралы қысқаша баяндама жасайды. Және ол комиссияның сұрақтарына жауап береді. Осы екі кезеңнен өткеннен кейін, яғни комиссия мүшелері талқылауынан соң курстық жұмыс бағаланады. Жалпы курстық жұмысты жазу бойынша осындай кезеңдер қамтылады екен. Курстық жұмыс студенттің ғылыми зерттеу жұмысының алғашқы кезеңдерінің бірі болып табылады. Бұл, яғни дипломдық жұмыстан бұрын алғашқы бірінші курстан бастап кейбір мамандықтар үшін үшінші курс аралығында жазылатын шағын зерттеу жұмысы болып табылады. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет.